Малайзияның күшті құрылымдары Бангкоктағы ланкестік әрекетке қатысы бар деген күдікпен үш адамды қамауға алды. Олардың екеуі малайзиялықта, үшіншісі Пәкістан азаматы. Естеріңізде болса, 17 тамыз күні Таиланд астанасы Бангкок орталығында жойқын жарылыс болған еді. 20 адам өліп, 125-і жарақат алды. Бізге Таиланд билігі сауал жолдаған болатын. Осы ретте үш күдіктіні қолға түсірдік. Олардың арасында бір әйел бар. Олар Бангкоктағы жарылысқа қатысты тергеуге көмек көрсете алады деп үміттенеміз.